сәлеметсіңдер ме? Әдебиетті оқу сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың тақырыбы өзіңді тексер, 77-ші сабақ. Біз сіздермен әдебиетті оқудың екінші бөлімін бүгін аяқтаймыз. Сабағымыздың мақсаты тарау бойынша оқығаныңды есіме түсіремін, тапсырмалар бойынша біліміңді бағалаймын. Бірінші тапсырма: Ахмет Мерген мәтінінің негізгі ойын түсіндір. Ахмет Мерген мәтінінің негізгі ойы – жануарларды атпау, қорғау. Екінші тапсырма – кейіпкерлерді жұбымен сәйкестендір. Майлы аяқ шығармасының кейіпкері – әбеке. Бархан – құм әңгімесінің кейіпкері – еңбек ол – пингвин шығармасына сәйкес келеді. Үшінші тапсырма – кестемен жұмыс. Жұмысты орында. Тақырыбы – дуада. Әдеби шығарманың кейіпкерлерін атаймыз. Бұл жерде дуадақ Қалбай Бектемір. Дуадақ шығармасының кейіпкерлері Қалбай Бектемір. Құм мінезі шығармасының кейіпкерлері Бархан Қысылқұм. Қысыл кітап шығармасының кейіпкерлері Тау ешкі, Аспан, Жаңбыр, Дрон, Сусиыр, Тоты, Жер, Құлан, Керік. Төртінші тапсырма: оқып, өлеңнің тақырыбын есіңе түсір, көркемдегіш құралдарды тап. Жатыр әсем көл тұнып, көзіндей жас ботаның. Көлінің тақырыбы көл, көркемдегіш құралдар әсем көл табиғат, эпитет ол, көзіндей жас ботаның теңеу. Балығы таудай тулаған, бақасы қойдай шулаған. Бұл Балқаш көлге барайық өлеңнен үзінді. Тайдай қойдай олар теңеу. Бесінші тапсырма: құм мінезінен үзінді оқып, сұрақтың орнына қойылатын сөзді тап. Тамырымен жұлып әкеткен әлгі сексеуілдің орны, алыстан қараған адамға зеңбірек снарядтары түскен ұрыс таласындай шұрық-шұрық жыртық еді. Алтыншы тапсырма: жер ғаламшарындағы қандай экологиялық қиыншылық өте өзекті, кезек күттірмейді. Мысалы, балықтардың қырылуы, ауаның ластануы, өзен көлдердің ластануы мен суының тартылуы. Жетінші тапсырма: суреттегі авторлардың қай шығармасымен таныссың? Ескен Елубайдың «Елу Дархан жер» шығармасы. Оралхан Бөкейдің «Құм мінезі» шығармасымен таныспыз. Сегізінші тапсырма: тараудағы кейіптеу тәсілмен бейнеленген бір кейіпкерді ата. Күзгі құс керуені шығармасындағы жыл құстары, балықтарға көмек шығармасындағы балықтар, кітаптар мұңы шығармасындағы ежелгі дүние тарихы. Тоғызыншы тапсырма: кестеде берілген тапсырманы орында. Жылы жайлық әсерден жер бетінде қандай өзгеріс болады? Егер жер бетінде бірыңғай жылы жай болатын болса, мұздықтар еріп, жер бетін топан су басар еді. Кей елдерде қар жаумай, шөлейт жерлерге айналып кету әбден мүмкін. Дуада кітаптар мұңы әңгімелеріндегі жағымсыз кейіпкерді ата. Дуада кітаптар мұңы әңгімесіндегі жағымсыз кейіпкерлер Қалбай, Адырбай, Сотқарбай. Экологиялық жағынан қайсысы таза? Жылу электростанциясы, жел электростанциясы. Жел электростанциясы экологиялық жағдайынан қарағанда таза. Оныншы тапсырма: су өлеңінің негізгі ойына сәйкес постерге лайық сурет пен сөз дайында. Білгін бұны балалар, сусыз құрғақ далалар, сусыз қараң қалалар, ескертеміз бар ұлға, ескертеміз бар қызға, суды босқа ағызба. Қараң өмір сүре алмайды деген мағынада қолданылған. Осы суға байланысты мынадай сурет салсақ болады. Сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.